Леонидалар өте жылдам. Олар көкте 260 мың километр сағат, яғни секундына 72 километр жылдамдықпен зымырайды. Олар 55-п Темпл-Таттл кометасының қалдықтары. Комета күнге 33 жыл сайын жақындап, тозаң мен қоқыс шашып кетеді. Жер жыл сайын бұл қалдықтарды кесіп өткенде, олар атмосферада жанып, жарқыраған із қалдырады. Олар Леодан тарайды. Метеорлар бүкіл аспанда көрінеді. Бірақ олар бәрі арыстан шоқжұлдызды Леодан шығады. Олардың атауы да осымен байланысты. Олар отты шарлар түзеді. Метеорлар тез ұшқандықтан өте жарық әрі әсерлі, кейде тіпті аспандағы отты шар болып та көрінеді. Олар дүние жүзінде бақыланады. Леонидалар солтүстік жарты шардан жақсы көрінгенімен, бүкіл жер жүзінде күшті метеор ағынын тамашалауға болады.